21 мамыр диалог және даму үшін мәдени әрі алуандықты сақтаудың дүниежүзілік күні. Бұл мерекені Біріккен ұлттар ұйымы 2002 жылы бекіткен. Марал, бұл күн адамзат үшін өте маңызды. Өткен әлемдегі барлық ірі қақтығыстардың 75% мәдени әртүрлілік негізінде туындайды екен. Сондықтан бейбітшілік, тұрақтылық және дамуға қол жеткізу үшін мәдениеттер арасындағы алшақтықты жеңе білудің мәні зор. Тақырып әріптесіміз Ернат Мелісұлы жалғайды. Қайырлы таң, Ернат. Қайырлы таң, әріптестер. Мәдениет бұл діл, дін, тіл, салт-дәстүр, тарихи сана, спорт ойындары және ұлттық құндылықтар жүйесі. Әлемдік өркениетте 3000 тарихы бар көшпенділер мәдениеті әлемдік өркениетте ойып тұрып орын алған. Бұл номадизмнің жарқын бір үлгісі Клем Току, Шартарапта айтамын. Әзербайжанның Клем Току өнері 2010 жылы адамзаттың материалдық емес мәдени мұрасы ретінде ЮНЕСКО тізіміне енген. Бұл елде тіпті Клем Токудың ұлттық күні бар. Әзербайжандар әдетте Клем жерге, қабырғаға және кейде төбеге іледі. Жүннен немесе жібектен жасалады. Бауырлас елде Клем Току өнері орта ғасырда ерекше дамып, сол заманда ең озық үлгілері қалыптасты. Әлемдік нарықта парсы және түрк кілемдерімен бәсекелес. Бакуде Клемнің арнаулы музейі де бар. Сондай-ақ Бакуде жақында алғаш рет Клем фестивалі өткен. Былтыр Әзербайжанда Клем экспорты алдыңғы жылмен салыстырғанда 30%-ға өсті. Сондықтан ол көненің ғана емес, сонымен қатар табыстың да кірістің де көзі. Біз Клем тоқумен айналысамыз. Біздің компанияда 500 тоқымашы бар. Олардың 85%-ын ауылдық жерден жинап алғанбыз. Біздің мақсатымыз Клем мәдениетін сақтау ғана емес, сондай-ақ біз осы кәсіпті игерген алдыңғы буыннан аманат етіп алған қыз-келіншектерге әлеуметтік қолдау көрсетеміз. Берлинде мәдениеттер карнавал өтті. Түрлі ұлттардың өнеріне толы іс-шара неміс астанасында осымен 26 рет ұйымдастырылған. Көшедегі фестиваль 3 күнге созылады. Оған мыңдаған өнерпаз және көрермен қатысады. Әр халықтың мәдениеті таныстырылып, көрген адамның ой-өрісі кеңейеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, биылғы фестивальде 60 ұжым өнер көрсетіп, 650 мың адам жиналды. Мына фестивальдің маңызды өте ерекше. Әр алуан мәдениеттің өкілдері бір жерде бас қосып, бір-бірімен араласады. Осы фестивальге келіп, өзім сияқты жергілікті неміс тілінде дұрыстап сөйлей алмайтын адамдардың көптігін көріп таңғалдым. Бір жағынан бұл маған жеңілдік әкелді. Әр елдің салты басқа, иттері қара қасқа. Гонконгта сайыс түрінде ұйымдастырылатын тоқаш фестиваль өтті. Ереже бойынша қатысушылар 14 метрлік мұнараға өрмелеп, арқасындағы дорбаға ілулі тұрған тоқаштарды жинайды. 3 минут ішінде ең көп нан өнімін жинаған адам жеңімпаз атанады. Биыл мұнараға 9000 тоқаш қойылыпты. Бір мезетте 12 үміткер жіберіледі. Оның 9-ы ер, 3-і әйел болуға тиіс. Чемпиондар тоқаш патшайымы және патшасы деп танылады. Былтыр дұрыс өнер көрсете алмап едім, биыл алдыма жан салмадым. Өткен жылы дайындалғанда осы ойынның жүздеген видеосын көріп жаттықтым. Бұл біздің бұрыннан келе жатқан ойынымыз. Ептілікті, жылдамдықты дамытады. Жиналған тоқаштар үйіңізге береке әкеледі деген сенім бар. Мәдениет, дін және тіл тамырлас. Бірақ бұл тамырластық кей жағдайда туыстыққа, бауырмалдыққа, татулыққа апармайды. Әлемдегі негізгі үш діннің бесігі саналатын Палестина жерінде қазір қақтығыс болып жатыр. Араб пен иврит ағайынды тілдер. Бірақ саясаттың тілі басқа болып тұрғаны өкінішті. Мендегі ақпарат осымен тәмам. Сөз сіздерде, әріптестер. Ақпаратыңызға рахмет, Ернат. Ернат, хабарымызды жалғастырамыз.